Енді елге келейік. Қазақ елі ұлыстың ұлы күнін қарсы алды. Бұл наурыз бұрынғысынан өзгерек. Мұқым ел биыл оны 10 күн бойы дүркіретіп тойлады. Оған алда жеке тоқталамыз. Алдымен президент құттықтауынан бірер сөз. Бейсенбіде Қасым Жомарт Тоқаев Алматыға сапар жасады. Оңтүстік шаһардағы мерекеге қатысып, Қазақстан халқын ұлыстың ұлы күнімен құттықтады. Ұлық тойдың бел ортасында жүріп, наурызды елмен бірге қарсы алды. Қатымыр қыстың беті қайтып, күллі дүние қайта түлеген мезет наурыз Қазақта жыл басы. Осы төл жаңа жылымызда тілегін жеткізген мемлекет басшысы мерекені ата дәстүрге сай барша жұртымыздың бір ел, бір халық болып қарсы алып жатқанын, осылайша наурыз күллі халыққа ортақ жалпыұлттық мерекеге айналғанын айтты. Жалпы жыл басын халық жаңару мен жаңғырудың бастауы деп қабылдап, болашаққа жаңа жоспар құрады, жаңа мүмкіндіктерге үміт артады. Президент те елдің биік мақсатын, мүддесін айтты. Ол әділетті Қазақстанды құру. Оның негізінде елдің әлеуетін, жай-күйін жақсарту жатыр. Биыл 4 ауқымды жоба қолға алынады. 12 мың шақырым жаңа жол салынады. 300 мың адам көгілдір отынмен қамтылады. Жылу орталықтары мен инженерлік желілер жаңартылады. Ауылдықтарды үй-жаймен қамту жобасы жүзеге асырылып, әлеуметтік осал топтағы азаматтарға үстемақысы 7%-дан аспайтын несие беріле бастайды. Бұл игіліктерді көретін күн алыс емес. Осынау мерекеде президенттің елмен етене араласып, аға буынмен арқа жарқа болып қоймай, өскелең ұрпақ өкілдерімен де суретке түскеніне қарап, бүкіл қазақстандық бір жылулық сезгеніміз рас. Елі үйісіп тойлаған халықтық мейрамның қалай өткенін Берік Дүйсенбайдың репортажынан көрейік. Алматы, Алатаудың етегіндегі әсем қаланың жұрты биылғы айрықша форматтағы наурызда тойлауға дайындалуда. Ал бұл уақытта халықаралық әуежайға Астанадан ұшақ келіп қонды. Нөмір бірінші борт, президент 24-ші жылдың көктеміндегі басты мерекені Алматы халқымен бірге қарсы алуға келген. Елдегі ең ірі мегаполистегі Астана алаңы, Алматының ауасына қатысты уәж айтылса да, аурасына қатысты сөз жоқ. Наурыз мерекесінің ауаны да биыл ерекше. Бұқараның ортасына шапан киіп президент те келді. Қайта жаңғырған жаңаша түлеген мерекені елмен етене араласып тойлатқан мемлекет басшысы бұл күні әлеуметтік желілердің бас хедлайнеріне айналды. Оң болсын, ақ мол болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш бола берсін. Тау тұлға батыры, сан ғасырлық серігі домбырасын арқалаған ақыны, жырау жыршысы қолына қыран қондырып, таза жетектеген саятшысы мен көздің жауын алатын бүрмелі көйлік ойлы камзол киген қыз келіншектердің думанды көші қала ішінде бірнеше шақырымды басып өтті. Президент наурызды қарсы алу үшін Алматыны тегін таңдаған жоқ. Көктем мерекесі 1988 жылы осында ең алғаш тойланған еді. Арада 36 жыл өткенде мазмұны тереңдеген, бұқаралық сипаты кеңейген жалпы халыққа ортақ мерекеге айналып отыр. Наурыз мейрамымыз құтты болсын. Елімізге, халқымызға тыныштық тілеймін. Біріншіден, бәріміз осылай берекелі болайық. Бүгін жаңбыр жауып жатыр, патшамыз келіп жатыр. Бәріне рахмет. Бүгін сондай бір тамаша мейрам болып жатыр. Президентіміз қатысып. Әз наурыз 10 күндігінің әр күні жаңа Қазақстан қоғамы басшылыққа алатын құндылықтардың символикасына арналған. Мұны Алматының төрінің күллі қазақ елін айтулы мерекемен құттықтаған мемлекет басшысы тағы бір мәрте мәлімдеді. Биылдан бастап наурыз мейрамы, яғни наурыз нама 10 күнге жалғасады. Бүгін еліміз ынтымақ күнін атап өтіп жатыр. Бірлік пен ынтымақ еліміздің басты құндылықтарының бірі. Еліміздің бірлігі мен татулығы әрдайым бекем болса, елдігіміздің тұғыры мәңгі болады. Наурыз мерекесінің 10 күндігі ойдан шығарылған дүниеден емес, халқымыздың ежелден ұстанып келген салт-дәстүрінен, қадір тұтқан қасиет құндылығынан бастау алған ел көңілінен шыққан секілді. Мұны саналы ғұмырының 60 жылын ұстаздыққа арнаған Лиза Кәрімқызы қуаттай түсті. Келешекте өтілетін әз наурызымыз осы жаңа форматта өтіп жатса жаман емес қой. Дастархан жаю, ұлттық киім кию, ұлттық дәстүрлерді марапат дәріптеу сияқты, соның барлығы да мына келешек болашақ жастардың сіңеді ғой бойларына. Президенттің наурызда Алматы жұртшылығымен бірге қарсы алуында тағы бір мән жатыр. Оны Қасым Жомарт Тоқаев өз сөзінде былай деп түсіндіреді. Алматы егемендігіміздің алтын бесігі. Сонымен бірге еліміздің рухани, ғылыми және экономикалық орталығы. Алматы бүкіл Қазақстанның өркендеуіне зор ықпал етеді. Сондықтан мен Алматының дамуын, қала тұрғындарының тыныш тіршілігін айрықша назарда ұстаймын. Президентіміз
ел тыныштығын бізге бақ береке тіледі. Әрдайым сондықтан барлықтарымыздың да отбасында осындай президентіміз айтқандай бақ берекелі мерекелі бола берсін. Алла жар болып елімізді жаудан, жерімізді даудан сақтап, өркениетті үлкен ел болайық. Наурыз ұлыс құтты болсын. Наурыз береке бастауы. Өнер жұлдыздарының қатысуымен жалғасқан концертте де тосын сыйлар көп. Қол созым жерде қол бұлғаған президенттің құттықтауынан кейін аз уақытта адамзаттың ұлына айналып үлгерген Димаш Құдайберген көптің рухын асқақтатты. Мерекелік концерттің сыртында қаланың әр жерінде халыққа арналған ойын-сауық, мәдени-спорттық іс-шараларында көрігі қызды. Алматыдағы мейрам Наурызнаманың ынтымақ күнімен қатар келді. Мерекені 10 күнге жалғап, әр күнге мазмұн берілген ел қазірден жақсылыққа жоруда. Бұл салт-сана дәстүрін бәрін орнын алып жатқанның өзі қандай керемет. Нағыз қазақтың міне ұлыс оң болсын дейтін нағыз Қазақтың мерекесі де бұға болады бүгін. Алматының іргесіндегі Шебер ауылының тұрғыны Нағи Садуақасұлы қол өнерге Қазақстан тәуелсіз атанған жылдары бет бұрған. 92 жылдан бастап домбыра, бесік, ағаш ыдыс-аяқ жасап, қамшы өруді кәсіпке айналдырған. Ағаш ұстасы бүгінгі айтулы күнді өзінің кәсібі тұрғысынан былай деп тәпсірлейді. Бүгін ынтымақ күні екен. Ынтымақ неге шаңырақтан басталады ғой. Тегенеген шуатты әкеліп, одан тостаққа құйып беріп, арқасына ұсынғанда керемет дәм осы негізі шаңырақтан басталады. Енді қонағың келсе, жарқыратып алдың астаумейде ет алып келсеңіз, олғандай керемет. Дәм демекші, Қазақтың дәмі тартып, бауырлас елдердің өнерпаздары әні мен күйін, салт-дәстүр айшықтарын арқалап Алматыға келген. Абай алаңында ұйымдастырылған Наурыз Фест фестивалінде Қырғызстан, Өзбекстан, Әзербайжан, Тәжікстан, Түркия, Моңғолия және Башқұртстан елдері мәдениеті, қол өнері, салт-дәстүрі мен музыкасын паш етті. Президент Наурыз Фест айшықтарын тамашалап, келген жұртпен жүздесті және осы жерде қызық болды. Қасым-Жомарт Тоқаев қауіпсіздік мақсатында қойылған темір қоршауды ашуды сұрады. Бұл мемлекет басшысының күзет қызметі күтпеген, әрі олардың жұмысын қиындатқан сәт. Күзет тәртібіне сәйкес олар президентке бұлай істеуге болмайтынын айта алады. Бірақ мемлекет басшысы мерекеде ереже мен дәрежеден дәстүрді биік көрсе керек. Ағайынмен қол алысып, амандасып, қал сұрасуды құп көрді. Мемлекет басшысының қалың елдің ортасына шыққаны күзет қызметін аса таң қалдырмады. Президенттің күзет жұмысын осылай қиындатқаны бірінші рет емес. Оған топ тура 2 жыл бұрын дәл осы Алматыдағы Наурыз мейрамында болған мына бір жайт анық дәлел. Топ ішінен қыз бала президентпен амандаспаққа қолын созады, бірақ мемлекет басшысы қызметкердің қолын тартып ескерту жасайды. Бұл жағдай көпке дейін әлеуметтік желілерде бейнехостингтердің топ санатынан түспей жүрді. Мемлекет басшысы немесе қарапайым ата айшықты сәт осы болды. Алматы алаңындағы көрмені аралап жүрген президентті шатырдан шығып келе жатқанда кішкентай балақай әкесімен күтіп тұрды. Ата давай. Ата! Ізінше президент айналып келіп баланың қолын қайта алды. Айтпақшы, осы Алматы алаңындағы айрықша дүниенің бірі робот киіз үй. Ол робот жасау жаңа қазақ буынының кәсібі, дәстүріне айналу керегін меңзейді. Және мұны қаршадайынан білімге ден қойып, ғылым меңгерген қазақ оқушылары құрастырып шығарған. Мерекеде әзірге алғашқы мақтанышы төл туындысы туралы мемлекет басшысына өздері баяндап жатты. Хош, сонымен биылда жыл басын мемлекет басшысы елмен етене араласып қарсы алды. Наурызнама бұдан кейін жалпы халықтық мереке ретінде ғасырлар қойнауынан жеткен құндылықтарды дәріптейтін дәстүрге айналса, ұлық мерекені ұлыспен бірге тойлау мемлекет басшысының да төл дәстүріне айналғандай. Көрісу де, қайырымдылық та мәдени айшықтар мен салт дәстүр салтанат құрған күн болды. Ынтымаққа ұмтылыс та, жаңару да, тазару да осында. Наурызнамадағы құндылықтарға құрылған шаралардың барлығын Алматыдан көре алдық. Берік Дүйсенбай, Ерлан Наурызбай, Бақытбек Нұртаев президент телерадио кешенінің көмегімен 7 күн